Молочная девочка тортын пісіру үшін ең алдымен бізге сгущенное молоко керек. 380 граммдық банкадан 1,5 банка керек. Яғни бізге 550 грамм сгущенное молоко, 60 грамм сұйық май және де 3 жұмыртқа керек. Осы үшеуін жақсылап тұрып араластырамыз. Араластырып болғаннан кейін 200 грамм ұн үккізгіштен өткізілген және де бір пачка немесе 15-20 граммдық разрыхлитель керек. Осы айтқан 5 заттың барлығын миксермен жақсылап тұрып араластырамыз. Енді осы барлығы айтылған заттар дайын болғаннан кейін пешімізді қыздырып қоямыз. Және де пергаментная бумагаға осындай мен кальцоны қойып жасаймын. 3 ас қасықты толтырып салып, дәл видеодағыдай қамырымды жайып шығатын боламын. Егер сіздерге кальцомен ыңғайсыз болса, просто пергаментная бумагаға дөңгелекті қаламмен сызып, осылай қамырды жайып шықсаңыздар болады. Қамыр жайып болғаннан кейін пешке 180 градусқа әр қамырды 5 минуттан пісіріп аласыздар. Кальцосын алып тастап пісіретін боласыздар. Енді осы пергаментная бумаганың ең сапалысы жақсысы қажет. Арзанына жүгірмей-ақ қойыңыздар, себебі қамырыңыз жабысып қалуы мүмкін. Одноразовая пергаментная бумага деп аталғанмен дәл видеодағыдай қамырын осылай орап тастап алып тастасаңыздар болады, немесе пышақтың көмегімен тазалап екінші рет, үшінші рет пайдалансаңыздар болады. Мінекей қамырым дайын. Қамыр піскеннен кейін 5-10 минут суытып болғаннан кейін бірақ пергаментная бумаганы алатын боласыздар. Дәл осылай сарғышта қылып 7 штук корждарыңызды пісіріп алуыңыз керек сіздер. Бір тестадан 7 штук корж шығу керек сізден. Енді крем дайындау үшін бізге 400 грамм творожный сыр керек, 150 грамм қант немесе қант ұнтағын қосып, екеуін бірге миксерлейміз. Пока сливкиді араластырмаймыз. Бірінші осы екеуін жақсылап тұрып миксерлеп аламыз. Көп миксерлемейсіздер, көп миксерлесеңіздер творожный сыр суға айналып кетуі мүмкін, сұйылып кетуі мүмкін. Сондықтан да тек творожный сыр мен қант екеуін жақсылап араласқанша, бір масса болғанша миксерлеп алсаңыздар жеткілікті. Творожный сыр мен қантты миксерлеп болғаннан кейін үстіне 33%-дық 500 грамм сливкиіңізді қосып, крем болғанша жақсылап тұрып миксерлейсіз. Мен көбінесе Чудское озеро сливкиін пайдаланамын. Енді сливкиіміз дайын болғаннан кейін корждардың барлығын жинайтын боламыз. Ол үшін міндетті түрде бізге осындай кольцо керек болады, себебі торттың шет-шеті төмен түспей, теп-тегіс биік әдем болып шығуына осы кольцо жақсы көмектеседі. Әр корждың ортасына 2-3 ас қасық кремді қосып, осылай тортты жинайсыздар. Ең соңғы 7-ші қабатына крем қоспай, дәл осылай холодильникке 30 минутқа қойып қоямыз. Холодильникте 30 минут тұрғаннан кейін кальцоны екі шетін босатып, кальцоны шығарып алып тастаймыз. Мінекей видеода көріп отырғандарыңыздай торт өте теп-тегіс әдемі болып шыққан. Енді сыртына, үстіне және торттың шетіне кремді бірінші полностью жағып шығамыз. Мінекей мен үстіне жақтым, енді шеттеріне жағып шығамын. Кремнің барлығын жағып болғаннан кейін тортқа арналған шпательдің көмегімен тортты полностью тегістеп шығатын боласыздар. Торт дайын болып қалды. Енді өздеріңіздің қалауларыңызша тәттілермен, немесе жеміс-жидек көкөністермен, немесе мастикамен өздеріңіздің қалауларыңызша әсемдеуге, оформление жасауға болады. Мен каналыма жазылуды ұмытпаңыздар. Алдағы уақытта көптеген тәттілермен оригинал торттардың рецептісімен бөлісетін боламын. Каналға жазылуды ұмытпаңыздар.